Сәлем, достар! Сендермен Нұрберкаш. Мен бүгін выживать ететін боламын, достар, иә, выживание жалғастыратын боламын, достар, иә. Егер де видеоның лайктарын басып, подписка жасап кетіңдер. Ал онда біз бастаймыз. Так, достар, иә, мына жерден, так, мен алдында осы жерлерді, осы үстелдерін істейтін боламын, достар, иә. Так, осы үстелдерін істеп істеп үйді почти соғып тастау керек болады, бірақ маған дейтін блоктар жетпейді. Сондықтан, иә, блоктар жетпегендіктен маған добывать етіп алу керек блоктар. Кеттім, ал пока добывать етуге барайын, достар. Так, так, дерево добывать еттім, достар. Мә, қалай ұзақ болғанын білмей отырмын. Деревянный нем сынып қалды, андай топорым, сондықтан дейтін андай. Так, енді дейтін, кстати, верстагым қайда мен, достар? Так, верстагым ана жерде алып кеттім, ана жерде ғой. Ладно, так, енді дейтін мен бұның бәрін айналдыру керек, кстати, достар. Так, аха, достар, міне, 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 міне. Так, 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 айналдыра береміз. Так, все, достар, мен айналдырып біттім. Енді дейтін мына жерлерін соғып, жаймендеп бастай береміз, достар. Так, біріншісінде біз коробка соғамыз енді дейтін, өйткені дейтін пока инструменттер ондай қатты көп жоқ, достар, сондықтан, ну ладно. Так, так, мына жерден сала береміз, достар. Мен өзім әйтеуір басқаша саламын. Так, аха, аха, достар. Так, мына жерге дейтін пока что осылай, осылай, бірінші андай нелер кіріп кетпес үшін дегендей салып қоясың ғой. Так, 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 былай салып қоямыз, достар, иә, осылай. Так, енді дейтін осы жерге осылай, сөйтіп мына жерді, так, сындырып тастаймыз. Қай жер еді, достар? Примерно мына жер ғой, иә, да, дұрыс. Так, осы жер дейтін, осы жерді сындырып қоямыз, сөйтіп әйнек жасаймыз, достар. Ал мына жерден тоже сындырамыз. Так, опана, так, аха, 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 достар. Так, опана, опана, и все. Мына жақтан бір ақ әйнек шықты, достар, бірақ мен бұл жақта бір ақ әйнек жасамаймын. Так, может быть, мыналарды істеп шығамын. Достар, мынау бола ма екен? Мен дейтін өйстіп істейтін болдым екен дейтін. Міне, осылай дұрыс шықты, себебі ойбай, түсіп кеткен емес, достар, е. Так, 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 тез, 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 е, қазып керек маған ше, тез, тез. Онда и мініп шыға беремін, достар, иә. Так, өйтсем болады ма екен дейтін маған, иә, осылай әдемі келіп тұрды. Так, мына жерлерді сындыруды ұмытып кетіппін, достар, иә, мынаны сындыруды ұмытып кетіппін. Осы жерді істеп қойған болады. Міне, уже біздің үйіміз дейтін дайын, достар. Так, осы үймен енді маған песок керек, бірақ песок дейтін мына жақын жерде бар, мен оны білемін, көріп қойдым. Так, достар, сол песоктан енді дейтін не жасайтын боламыз? Так, аха, міне, мына жақтарда песок бар, иә, бағана көрген болатын, достар, ағашта болып жүріп. Соның бәрін енді қазір тез тез алып алу керек. Так, опана, все, енді дейтін былай жауып қоямыз пока что, мен алған кезде су келмейтіндей, достар. Так, мына астыларында песоктар бар, иә, білемін, достар. Так, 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 аха, маған осыншама песок керек әлі, әлі керек, по моему, да. Все, болды, достар, по моему, керек емес, басқа да жетеді деп ойлаймын, достар. Кеттік, ал скрафтить етейік. Достар, былай әне былай қарап қалыпты, сондықтан дейтін мына жерді де алып тастаймыз. Енді киркамен енді біртүрлі екен, бірақ сонда да енді киркамен бір рет алатын боламыз. Так, енді дейтін, кстати, нені де алып келе салу керек еді. Так, бана верстакты, а то бара берген что то ыңғайсыз екен да. Үйдің бір жағында үйде істесең, үйде істесең күшті да, иә. Так, опана, все нормально. Так, енді дейтін мен не жасайын деп едім? А, иә, иә, маған дейтін, кстати, не керек қой? Печка керек, печка, потому что печкаға маған мынаны не істеу керек? Қалқан қойып қойсаң, бәрібір ғой, күтейік. Сөйтіп мынаның бәрін алып тастаймыз. Ол маған дейтін бір мынандай не түсті ғой, семена пшеницы. Қазір дейтін мен, менде бірақ железосы жоқ, сондықтан дейтін пока, а, мен анау не жаққа қарай істей аламын ғой. Так, тез тез палка создавать етеміз. Сөйтіп дейтін мынандай мотыга аламыз да, кеттік ары қарай, достар. Сол жерге, а, мына жақтан да тағы Несе бар шығар, достар, иә. Былай, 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 былай. Міне, достар, міне, бар ғой. Достар, так, міне, мынандай бамбук та бар. Так, енді мен дейтін осы жерге, так, алтау дейді ғой, нормально. Так, аха, все, алтауын егіп қоятын боламын, достар. Сөйтіп осы жерде өсетін болады, достар, иә, нормально, жақсы болып тұр. Так, все, әдемі ойлап таптым, достар, уже күн батып жатыр. И және де маған, кстати, міне, почти болды, достар. Так, ну, иә, жетпейтін сияқты, иә, жетпейді. Тек қана мына үшеуіне ғана жетті, достар, палка бітіп қалды. Так, ну ладно, қазір мына қоя саламыз, достар. Пока пісе береді. И маған есік жасау керек, бірақ есікке маған не болмай тұр ғой, достар. Сондықтан мыналарды ала тұрамыз да, и осындай есіктерді жасап аламыз, достар. Сөйтіп есікті былай орнатып қойсақ та, әдемі кетеді, достар. Не забываем мынау туралы. Так, бізде бар болу керек. Және, достар, сундук керек маған, сундук. Сундук, так, сундукқа әлі жетпейді, достар, болды, бітті ау. Так, енді дейтін маған, достар, маған дейтін ағаш керек. Қазір ағаш добыть ету керек. Достар, мен азанда добывать етейін дедім, себебі дейтін қазір түнде мынандай мобтар мені не істеп қояды, тағы да өлтіре ма, бірдеңе істейді, короче, достар, кеттік ау. Не бәле, ағаштар дейді, алыста орналасқан ғой, әрең дегенде ағаш добывать етіп келдім, достар. Так, ағаш дейтін прям аз ғой, аз орналасқан мен жақта ше, достар. Сондықтан, так, маған тез бұның бәрін блокқа айналдырып алу керек, достар. Сөйтіп нормально жасау керек. Так, маған, так, все, күте тұрыңдар, достар. Мына жақта не тауықтарын сезіп жүрмін, сондықтан дейтін, достар, тез тез нені қоя салайықшы. Былай маған жетпейтін сияқты, достар, иә, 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 жетпейді, достар. Так, аха, осыларға ғана жетейін деп тұр ғой енді. Ну ладно, тағы да әкеле саламыз, достар. Так, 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 мына жерден пока әлі не істемейді олар, пока что кішкене ғана болады ғой, кішкене, көп өспейді олар. Так, тез енді мына жерге алмай, су болады. Ё-моё, все, болды, достар, енді деймін маған жеткен болсақ, достар. Так, енді тағы да бір негізі мына жаққа қарай мост жасап ше, ойбай, так, мост жасап өтіп кетуге болатын еді, достар. Так, мост жасау керек. А келесі онда роликте мост жасаймын ау, достар, мен пока что, иә. Ал қазір видеоны аяқтаймын. Егер, достар, видеоны сәтін басып, подписка жасап кеттіңдер, онда бәріңе қош.